Мінекей, сәлем, достар! Алдындағы ремонтты жақындап қалдық. Кафель бітті, санузел, туалет бітті, кухня. Кухняға галтель жабыстырып жатырмын. Галтельді қалай жабыстыру жөнінде қазір видео түсіремін бөлек. Мінекей, кеше натяжнойды бітіріп кетті. Осылай, міне, мына жақ тректер қойды, потолокқа галтельді жабыстырып тастадым. Мына жақтың свет мынандай. Мына гардеробный, мына детский, мынау холл. Бұл жерде диван болады, бра болады, розетка. Мына ТВ зона, үстінен, астынан светодиодный ленталар жанып тұрады. Мынау бізде спальный. Спальныйда былай.